Ақтөбеде тоққа түсіп қалған 9 жастағы баланың екі қолын бірдей кесуге тура келген. Оқыс оқиға оқушының мектеп ауласындағы электротрансформатордың ішіне кіріп, ойнап жүргенде болған. 10 мың кернеулі тоқ күшінің жойқын болғаны соншалық тіпті баланың ішкі мүшелеріне дейін күйдіріп өткен. Шалқар ауданынан Ақтөбеге санавиациямен жеткізілген ер бала 4 күннен бері жансақтау бөлімінде дәрінің көмегімен ұйқыда жатыр. Ақылаттылар оның жағдайының тым ауыр екенін айтады. Қайғылы оқиға осыдан 6 күн бұрын Шалқар ауданында болған. Сабақтан ерте шыққан бала мектеп ауласында ойнап жүріп, электр трансформаторының ішіне кірген. Сол жерде оны 10 000 вольтты тоғырып, бүкіл денесін күйдірген. Қазір екі қолынан бірдей айырылған Дамир жансақтау бөлімінде жатыр. Анасының жанын, әсіресе ұлының екі қолынан бірдей айырылғаны қатты жылатады. Балдардың ішіндегісінен маған сіз деп сөйлейтін, анашым, әкетай деп сөйлейтін баланың бірі. Рұқсат сұрайды, ойнап күліп еді ағасқа бала. Үлкен бала өседі ғой, дәретке де бара алмай жүреді. Құласа да тұра алмай қалатын бала, мен болса бір қолы болса да қасында деймін ғой. Қашанға шейін мамамнан ұят деп бір нәрсеге ұшырап қалмаса деймін, не деймін. Дәрігерлер 9 жастағы Дамирдің жағдайын ауыр деп отыр. Сөздерінше оның қатты күйіп қалған екі қолын иығына дейін кесіп тастауға тура келген. Дамир арнайы дәрілердің көмегімен 4 күннен бері ұйықтап жатыр. Оның екі қолынан өзге ішкі мүшелері, кеуде тұсы және аяғы да қатты күйіпті. Дәрігерлер кішкентай баланың екі қолынан айырылуы оған психикалық жағынан қатты әсер етуі мүмкін екенін айтады. 9 жасар баланың екі қолынан айырылуы деген моральдық психологиялық жағынан да өте адамға психикасына өте қатты әсер етеді. Оның қасында бізге де қатты әсер етеді. Екі қолын кесу өте қиын операция. Баланың өміріне алаңдаған ата-анасы әзірге еш жерге шағым түсірмепті, бірақ кінәлілер жазалануы тиіс деп отыр. Өйткені мектеп ауласындағы электр трансформаторының есігі көп жылдан бері ашық, қараусыз жатқан көрінеді. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе облысы. Баласы осындай ауыр жағдайға душар болған ата-ананың әрине шағым түсіруге мұршасы болмай жатқаны түсінікті де. Бірақ мектеп ауласында бала өміріне қауіпті электротрансформатор қалайша ашық-шашық күйде жатыр. Бұған дейін де Шымкентте осындай оқиғаны көрсеткен болатынбыз, бірақ ол жағдай ешкімге сабақ болмаған сияқты.